Сәлем достар, денсаулық арнасына қош келдіңіздер. Бүгін қан қысымын дәрі ішпей үй жағдайында түсіруді айтатын боламын. Видеоны көрмес бұрын алда шығатын пайдалы ақпараттар мен кеңестерді жіберіп алмас үшін арнама тіркеліп қоңыраушаны басып қойыңыздар. Кей адамда қан қысымы дереу көтеріліп кетіп жатады. Мұндайда жанымызда дәрі болмаса не істеуге болады? Оның үстіне дәрінің пайдасымен бірге зияны да қатар жүретінін ескеріңіз. Бастысы, жағдайыңызға бейжай қарап, қазір өзі түседі деп шарасыз отыра бермей, қысымды төмендету амалдарына кірісіңіз. Қан қысымы көтерілуінің белгілері: саусақ ұштары тоңуы, бас айналуы, құлақ бітелуі, бет қызаруы, бас ауруы, жүрек тұсы жайсыздануы, мұрын қанауы. Қан қысымын түсіру тәсілдері: тыныс жаттығуы. Бұл қан қысымын 21-ке төмендетіп қана қоймай, адамды тыныштандыруға да көмегі тиеді. Алдымен ыңғайлы жерге отырып, денеңізді бос ұстаңыз. Ауызбен дем алып, біраз кідіріңіз. Содан соң мұрынмен терең тыныстаңыз. Мұрынмен дем шығарыңыз. Осы жаттығуды 5 рет қайталаңыз. Су процедурасы. Егер үйде болсаңыз, қан қысымын түсіруге судың да көмегі бар. Жылы душ астында бірнеше уақыт тұрсаңыз, жаныңыз тынышталып, қан қысымыңыз 31-ке азаяды. Аяғыңызды суға салып отырсаңыз да тез әсер етеді. Бірнеше минут ішінде қан қысымыңыз түсіп, жаныңыз жай табады. Компресс қою. Артериялық қан қысымын түсіру үшін тізеден төмен қыша қағаз тартып қоюға болады. 5-10 минуттан соң алсаңыз, қысым 25-ке төмендегеніне көзіңіз жетеді. Алма сірке суынан мойынға компресс қойсаңыз да 15 минут ішінде қан қысымы төмендейді. Егер сіздің күнделікті артериялық қысымыңыз жоғары болса, дәрі ішпестен бұрын сізге өмір салтыңызды өзгерту керек. Ол үшін тұз мөлшерін азайту керек. Егер адамдар күніне 3-4 граммнан артық тұз қолданбаса, жыл сайын артериялық қысымы жоғары адамдар санын миллионға дейін азайтуға болатын еді. Күйзелісті азайту. Көптеген зерттеулер бойынша, күйзеліс деңгейін азайту артериялық қысымды да төмендетеді екен. Зерттеулердің нәтижесі бойынша, күніне 30 минут тыныштандыратын ән тыңдағанның өзі артериялық қысымды түсіруге көмектеседі екен. Ішімдікті тоқтату. Адамдар ішімдікті азайтқан кезде, олардың қысымы төмендей бастайды. Егер сіздің артериялық қысымыңыз жоғары болып, ішімдік ішетін болсаңыз, міндетті түрде дәрігерге көрініңіз. Калий мөлшерін көбейту. Диетологтардың ұсынысы бойынша, ересек адамдарға күніне 4700 мг калий және 2300 мг натрий тұтыну керек. Алайда адамдардың көпшілігі керісінше істейді. Яғни, күніне калийге қарағанда 2 есе көп натрий қолданады. Калий мөлшері жоғары азық-түліктерді жеу арқылы қан қысымын төмендетуге болады. Калийге бай тағамдарға соя бұрышы, консервіленген бұршақ, қызанақ пастасы, саумалдық, яғни шпинат, үрме бұршақ және жасымық жатады. Магний мөлшерін жеткілікті түрде қолдану. Магнийге бай тағамдарды қолдану қан қысымын бақылауда жақсы көмектеседі. Ағзада магнийдің аз болуы инсультке әкеліп соғуы әбден мүмкін. Магний мөлшері көп тағамдарға бадам, жаңғақ, саумалдық және сүт жатады. Сүт туралы ұмытпаңыз. Кальцийге бай сүт және басқа да сүтті тағамдардың қан қысымын түсіруде тиімділігі дәлелденген. Ұсынылатын күнделікті қалыпты кальций мөлшері 1000-1200 мг құрайды. Ол сүтті 250 мл стақанмен 3-4 рет ішу дегенді білдіреді. Кальцийге бай басқа да тағамдарға йогурт, брокколи және орамжапырақ жатады. Картоп жеңіз. Аздап болса да картоп жеу керек. Себебі, картоп калийге бай болуымен бірге, оның құрамында қан қысымын төмендететін кокоамин деген зат бар. Құрметті достар, егер де сіздерге видео пайдалы болса, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, арнама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, қолдап кетулеріңізді сұраймын.